Сәлем оқушылар, бүгін сіздермен қаңтар айында келген мәтіндік есептерді талдап, есептер шығаратын боламыз. Бірінші мәтіндік есеп ол шардың домалауы. Яғни, берілген оқитын болсақ, оқушы массасы 2,5 кг шарды көлбеу науа домалатып, суретте көрсетілгендей тәжірибе жасады. 21-ші сұрақта домалаған шардың құлау биіктігін табуымыз керек. Яғни суретке қарайтын болсақ, дене бастапқыда мынау А нүктесінде болды, одан кейін белгілі бір уақыттан кейін Б нүктесіне келді. Сонда бастапқы шардың биіктігі, яғни мына арақашықтық бізде қанша? 1,8 метр. Яғни H1 1,8 метр болып тұр. Бастапқы биіктік. Ал Б нүктесіне келген кезде оның биіктігі қанша болды? 0,8. H2 0,8 метр. Сонда шардың құлау биіктігін табуымыз керек. Шардың құлау биіктігі, сонда дельта H, ол бастапқы биіктіктен егер дененің соңғы биіктігін азайтатын болсақ, шардың құлау биіктігі келіп шығады. Солай ма? Яғни H1 бізде қанша? 1,8, H2 0,8. Сонда 1 метр. Шардың құлау биіктігі 1 метрге тең болып тұр. А нұсқасы. Келесі. 22-ші ол А нүктесіндегі шардың потенциалдық энергиясын табуымыз қажет. А нүктесіндегі шардың потенциалдық энергиясы. Потенциалдық энергияның формуласы E потенциалдық mgh. Яғни масса көбейтілген G еркін түсудегі көбейтілген биіктік. Сонда есептің шарты А нүктесіндегі деп тұр. Сонда А нүктесіндегі шардың биіктігі қанша? 1,8 метр. Яғни масса белгілі болу керек. Масса біздің есептің шартына қанша? Шардың массасы 2,5 кг. Сонда m тең 2,5 кг. Биіктік. А нүктесіндегі потенциалдық энергияны сұрап жатыр. Сонда А нүктесінің биіктігі 1,8 метр. Потенциалдық энергияның формуласы mgh. Орнына қоятын болсақ, E потенциалдық mgh, орнына қояйық. Сонда масса 2,5, G 10-ға тең болып тұр. Есептің шартына берілген. Ал биіктік 1,8. Сонда көбейткен кезде бізде 45 джоуль шығады екен. 45 джоуль ол А нұсқасына сәйкес келіп тұр. Яғни А нүктесіндегі шарымыздың потенциалдық энергиясы бізде 45 джоуль. Ал енді 23-шіде шардың потенциалдық энергиясының өзгерісін табуымыз керек. Яғни А нүктесіндегі потенциалдық энергия 45 болатын болса, 45 джоуль. Б нүктесіне келген кезде оның потенциалдық энергиясы өзгереді, дұрыс па? Мына жерде E потенциалдық 1 дейтін болсақ, А нүктесіндегі. Ал Б нүктесіндегі потенциалдық энергия біз E потенциалдық 2 деп жазып қояйық. Сонда А нүктесінен былай қарай Б нүктесіне келген кезде потенциалдық энергия өзгерді. Сонда потенциалдық энергияның өзгерісін табуымыз керек. Яғни дельта E потенциал. Яғни біз ол үшін Б нүктесіндегі потенциалды тауып алуым керек, дұрыс па? Сонда Б нүктесіндегі потенциал, Б нүктесіне жазатын болсақ, E потенциалдық 2 деп жазып қояйық. mgh2. Яғни Б нүктесіндегі биіктік бізде қанша? 0,8. Орнына қояйық. Масса 2,5, көбейтілген 10, көбейтілген 0,8. Есептеген кезде бізде потенциалдық энергия 20 джоуль шығады. Яғни Б нүктесіндегі дененің потенциалдық энергиясы бізде 20 джоуль. Ал енді потенциалдық энергияның өзгерісін табу үшін, яғни дене А нүктеден Б нүктеге келді, арақашықта жүріп Б нүктеге келді. Сол кезде бастапқыда потенциалдық энергияны біз E потенциалдық 1 деп жазып қойдық. Ал Б нүктесіндегі потенциалдық энергия ол E потенциалдық 2. Потенциалдық энергияның өзгерісін табу үшін бастапқы потенциалдық энергиядан соңғы потенциалдық энергияны азайтамыз. Яғни А нүктесіндегі потенциалдық энергиядан Б нүктесіндегі потенциалдық энергияны азайтамыз. Сонда дельта E потенциал тең болады E потенциал 1 минус E потенциал 2. Яғни А нүктесіндегі потенциалдан Б нүктесіндегі потенциалдық энергияны азайтамыз. Сонда 45 минус 20 тең болады 25 джоуль. Яғни потенциалдық энергияның өзгерісі
25 жолға тең. Келесі 24. Шардың B нүктесіндегі кинетикалық энергияны табу керек. Мына жердегі, яғни B нүктесіндегі кинетикалық энергияны табуымыз керек. Яғни бұл жерде мына энергияның сақталу заңы бойынша, мына А нүктесінде дененің потенциалдық энергиясы максимум болып тұр, дұрыс па? Максимум. Яғни толық механикалық энергия ол кинетикалық энергия мен потенциалдық энергияның қосындысына тең. Е кинетикалық қосылған Е потенциалдық. Яғни бізде мынау жоғарыда потенциалдық энергия максимум. Сондықтан да біз толық механикалық энергия тең болады Е потенциалдық максимум деп жазуыма болады. Өйткені мына жерде потенциалдық энергия максимум болып тұр. Сонда толық механикалық энергия ол потенциалдық энергияның максимум мәніне тең. Сонда B нүктесіне келген кезде оның кинетикалық энергиясы бар және потенциалдық энергиясы бар, дұрыс па? Потенциалдық энергиясын біз мына жерден тауып алдық. Яғни B нүктесіндегі потенциалдық энергия бізде қанша шықты? 20 джоуль шықты. Содан B нүктесінде дененің потенциалдық энергиясы да бар және кинетикалық энергиясы да бар. Сонда мынау потенциалдық энергия, яғни А нүктесіндегі потенциалдық энергия тең болады Е потенциалдық деп жазатын болсақ, А нүктесі үшін ол B нүктесіндегі потенциалдық энергия мен потенциалдық энергия 2 дейтін болсақ, кинетикалық энергияның қосындысына тең болады. Яғни бізде мынау H биіктіктегі, яғни А нүктесіндегі потенциалдық энергия ол B нүктесіне келген кезде кинетикалық энергия мен B нүктесіндегі потенциалдық энергияға өзгерді. Егер де сол B нүктесіндегі потенциалдық энергия мен кинетикалық энергияны қосатын болсам, менде мынау толық механикалық энергия келіп шығады. Дұрыс па? Яғни Е потенциалдық 1 тең болады, ол Е потенциалдық 2 қосылған Е кинетикалық. Осы жерден біз мынау Е кинетикалық энергияны табайық. Сонда Е кинетикалық тең болады. Сонда Е потенциалдық энергия былай қарай минус болып өтеді ғой, Сонда Е потенциалдық 1 минус Е потенциалдық 2 болады. Яғни мынау Е потенциалдық 1 деген ол А нүктесіндегі потенциал. Сонда А нүктесіндегі потенциалдық энергияны тауып алдық. Бізде қанша шықты? 22-ші есепке қарайтын болсақ, А нүктесіндегі потенциалдық энергия 45. Сонда 45 азайтылған болады 45 минус. Ал B нүктесіндегі потенциалдық энергия қанша шықты? 23-ші есепке қарайтын болсақ, B нүктесіндегі потенциал 20. Сонда 45 азайтылған 20 болады. Сонда 25 джоуль. Яғни мына B нүктесінде кинетикалық энергияның мәні бізде 25 джоульға сәйкес келіп тұр. B нұсқасы. Келесі B нүктесіндегі шардың импульсын табуымыз керек. Шардың импульсы. Импульстың формасы P тең M көбейтілген V. Бізде масса белгілі, масса 2,5 килограмм. Ал бірақ жылдамдық жоқ, импульс табу үшін маған жылдамдық керек. Яғни ол үшін мен кинетикалық энергияның формасын пайдаланам. Кинетикалық энергияның формасы mv квадрат бөлінген 2. Осы жерден біз жылдамдық табайық. Сонда жылдамдық тең болады. V тең 2 былай қарай көбейеді. 2 E кинетикалық бөлінген m болады, түбір астында. Сонда 2 көбейтілген кинетикалық энергияны тауып алдық. Кинетикалық энергия бізде қанша шықты? 25. Солай ма? Кинетикалық энергия 25 шықты. Сонда 25-ті мен мына жердегі энергияның орнына қоям. 2 көбейтілген сонда 25 болады. Масса 2,5. Мына екеуін қысқартатын болсақ, жоғарыда 20, түбір астынан 20-дан бізде 4,47 шығады екен. 4,47 метр секунд. Ал енді біз жылдамдықтың мәнін тауып алдық. 4,47. Осыны мына жердегі жылдамдықтың орнына қояйын. Сол кезде P тең болады mv масса 2,5 көбейтілген 4,47. Көбейткен кезде бізде жоқта болғанда 11,2 килограмм метр бөлінген секунд шығады. Бұл E нұсқасына сәйкес келіп тұр.